Ассаламу алейкум, ардақты көрермен, эфирде ақшамалаңы, студияда Үмбет Әлімейміш. Алматы жылу маусымына дайын ба? Қоңырау ауыстыру жұмыстары толығымен аяқталды ма? Осы тақырып төңірегінде әңгіме өрбіту үшін бүгін студияға Алматы қаласы энергетика және коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы Мақсұт Исақ мырзан шақырып отырмыз. Мақсұт Пернебайұлы, студиямыз қош келдіңіз. Әңгімені бірден жазбай ауыстырылған жылу құбырларынан бастасақ, қазіргі таңда осы жұмыстар аяқталды ма, жоқ, әлі де жалғасып жатыр ма? Енді жыл бойы мынау жүргізіліп жатқан жұмыстар бұл тек қана жылу жүйесінің құбырлары емес. Сонымен қатар бұл мынау неге жылу маусымына дайындық деген сөз, ол мынау біздің жылу беретін құбырларымыз, сосын бізге жарық беретін электро жәндегі шамдарымыз, сосын жәндегі үйлерге берілетін су, суық су, ыстық су, сосын кәріз жүйелерді суды шығаратын. Солардың барлығы жәндегі комплексті түрде сол қысқы жәндегі маусымға дайындық жүргізіледі. Егерде тура мынау жәндегі ыстық жылу беретін құбырларға келетін болсақ, бүгінгі таңда негізгі ауыстырылып жатқаны сол көбірек ауыстырылып жатқан, енді ол көзге көрініп жатқаны біздің қазір 16 жылдан бері мынау Төле би көшесінің бойында үлкен ТМ-12 деген біздің үлкендігі 700 миллиметрлік құбырларды ауыстырып жатырмыз. Сол енді қаланың орталығында болғандықтан сонда көзге түсетін жұмыс. Оның сыртында әрине біз өте көп жұмыстар жасап жатырмыз. Негізгі сұраққа келетін болсақ, біз бүгінгі таңда бүкіл жәндегі дайындық жұмыстарын бәрін бітірдік. Бұл жәндегі қысқа дайындық дегенде өз жерде көп мәселелер қамтылады. Біздің қаламызда 8 мыңға жуық көп тұрғындық көп этажды үйлер бар. Олардың бәрі бүгінгі таңда әр үйді тексеріліп, және КСК-мен бірге, біздің жәндегі мекемелермен бірге тексеріліп, жәндегі дайындық акті дейді, акт готовности. Жылу берілмей тұрып. Соның бәрі тексеріліп, соны акталады. Бүгінгі таңда 99.9% үйлердің бәрі және актілерін алды. Оның сыртында жаңағы біздің әлеуметтік мекемелеріміз бар. Ол балабақшалар, мектептер, сонымен жәндегі ауруханалар. Олардың барлығы қазіргі таңда мына біздің 1-42 үшін 100% актілерін алды. Сосын мына біздің жәндегі жылу беретін ТЭЦ-1, ТЭЦ-2 жәндегі мекемелеріміздің қысқа дайындығы, олардың біріншіден жәндегі өздерінің ремонттық жұмыстары, олар енді қазір 100% дайын. Сосын көмірмен жәндегі отынмен жәндегі қамтамасыз етуі, көмірмен қамтамасыз ету өзінің жәндегі нормативтік запасы бар, сол нормативтік запасы бүгінгі таңда бар. Сосын біздің коммуналдық Алматы теплокоммунэнерго деген меншіктегі мекемеміз бар. Ол біздің қаладағы жылу құбырлары котельнияларға жауап беретін. Біздің қаламызда 78 котельния бар. Олардың жәндегі көпсі газбен жұмыс істейді. Біреу ғана көмірмен жұмыс істейді Түрксіб ауданында. Сосын жәндегі дизель отынмен жұмыс істейтіндер бар. Олардың екеуі енді қазір ремонт жұмыстары тұрдағында, 76-сы қазір қысқы маусымға дайын. Сондықтан енді қазір қазіргі таңда Алматы қаласы қысты қарсы алуға толыққанды дайын деп айтуға мүмкіндігіміз бар. Соңғы жылдар қалада жалпы инженерлік жүйелерді ауыстыру жұмысы қарқынды жүріп жатыр. Қашаннан бері айталамыз осынша шақырым құбыр ауыстырды деп, соңғы көбі ауыстырылып жатқаны? 2015 жазғы маусымнан бастап бүгінгі таңға дейін барлық коммуникациялардың ұзын саны 800 километр ауыстырдық. Оның ішінде су, ыстық су, суық су, кәріз құбырлары, жылу беретін құбырлар, оның ішінде біздің жарық беретін, көшеге жарық беретін, үйлерге жарық беретін столбыларымыз, сымдарымыз, олардың бәрі коммуникацияға жатады. 800 шақырым ауыстырылды, немесе ремонттық жұмыстар жүргізілді. Енді қалада жаңа құбырлардың осыншама пайызы ескі деп жатамыз ғой. Бұл қаншасын жаңарды қазіргі күнге дейін жалпы? Енді 800 шақырым деген өте үлкен сонда көлем. Оның қаржылары да өте көп қаржы. Бірақ егерде пайыз санына келетін болсақ, сонда біз жыл сайын қаладағы құбырлардың
жәндегі жақсы деңгейін сонша жәндегі күш жұмсағанда, сонша қар жұмсағанда не бәрі 1,5-2 пайыз ғана көтереміз. Әр бір түрін құбырлардың. Бұл деген өте үлкен қаржыларды қажет етеді. Бірақ мынау қазір енді цифрландыру заманы келе жатыр ғой. Сол цифрландыру заман осы заманға сәйкес біз қазір енді жаңа цифрландыру әдістеріне көшіп жатырмыз. Ол біздің Алматы суда да, Алматы жылуда да қазір кіргізіп жатырмыз. Ол енді мында қарапайым тілмен айтатын болсақ, ол датчиктер. Ол мына есептегіш құралдар. Иә, есептегіш құралдар. Мынау жәндегі құбыр жатады труба, соның жәндегі бір басынан арақашықтығы бір әр трубаның өзінің көлеміне байланысты 1 шақырым немесе 5 шақырым, 20 шақырымға шейін жәндегі не датчиктер тұрады, есептегіш құралдар. Олардың көмегі біріншіден бір жерден жәнде құбыр тесілген жарылған болса, соның жарылған жерін нақты көрсетіп береді. Бұрын бір жерден су ағып жатса, оның қай жерін қазатынын білмейсің. Барасында ғана 2-3 сағат уақыт кетеді, қазып қай жерін тапқанша. Біріншіден соны көрсетеді. Екіншіден ол трубаның жәндегі несін жағдайын көрсетіп отырады, айтып отырады. Мына жердің жағдайы нашар, мына жердің жағдайы жақсы деген сияқты, өйткені жердің астында оны көре алмайсың. Үшіншіден олар жаңдайды диспетчерлік пунктте отырып, жаңдайды давлениелерді азайту, көбейту мәселелеріне көмектеседі. Бұл жұмысты енді өте үлкен жұмыс, бұны біз енді ғана қазір бастап жатырмыз. Талай шетелдерге барып, талай шетелдік компаниялардың кеңестерін ала отырып қазір осы жұмысты қол қалып жатырмыз. Бұл да енді бір күнде бітетін шаруа емес. Біз қазір мәселен ке тағы бір айтып кетейін, жапондық компания Mitsui деген бізге өздерінің бір сондай бір жаңа үлгілерін әкеліп көрсетіп жатыр. Ол да қарапайым тілмен айтатын болсақ, бір өздерінің сондай бір ғылыми жәндегі табыстары мынау біздің труба болады құбыр, соған осындай бір қапшық кигізеді. Оның бір өзінің сол құрамының арқасында мынау сол құбырдың ішінде жүріп жатқан су арқылы ол жәндегі бірін-біріне иондарды передавать етеді, бірін-біріне жібереді дағы, әр шақырым сайын тұрады ғой. Сол иондардың айналысы арқылы және ненің трубаның ішіндегі қатып қалған қалдықтарды біріншіден ертіп жібереді. Екіншіден трубаның несін өзінің жәндегі химикалық, физикалық және көрсеткіштерін күшейтіп, трубаны, ескі трубаны жаңартады деген. Енді былайша айтқан кезде енді бір ертегі сияқты, бірақ бұл енді Жапонияда қолданып жатқан дүние екен. Олар айтып жатыр, біз мына жәндегі неде Лондонда Англияның жәндегі королевасының резиденциясын 30 жылдан бері сол немесе жұмыспен жасап жатырмын. Өйткені олар жәндегі архитектура памятнигі дейді ғой, оларды қазуға болмай, жұмыс жүргізуге болмайды сондай нәрселермен. Енді біз оларға қазір Алматы жылудан, Алматы судан жәндегі опытный участок бердік. Бір ең жәндегі біздің сондай қиын, нашар деген, қатты бұзылатын деген участоктарды бердік. Енді олар қазір осы біздің жылыту маусымының алдында қазір қойды. Биылдан бастап отыр. Биылдан бастап. Енді қазір көреміз қалай болатынын, сол адресте қалып отыр. Егер де ол өзінің сондай тиімділігін көрсетсе, оны да біз іске қосамыз. Оған біздің республикалық мекеме бар, КАС-центр ЖКХ деген. Солар жәндегі оны мемлекеттік жәндегі мекеме, институт, ғылыми зерттеу институты, солар оны өздері қаржыландырады. Өйткені ол да бір сондай бір арзан дүние емес, ол да қымбат дүние. Олардың есебінен қаржыландыратын сондай нәрселер бар. Сондықтан мынау қазіргі жәндегі ғылымның, техниканың жетістіктерін біз пайдаланбасақ, біз қанша миллиардтаған айтайын деген миллиардтаған ақша шығарсақ та, біз ол қаланың құбырларын 100% жөндеп бітіре алмаймыз. Сондықтан біз сол жаңа технологияға бет бұрымыз керек, мынау цифрландыруға бет бұрымыз керек. Солардың арқасында біз жәндегі тиімді пайдалануымыз керек біздің бар құбырларымызды. Егер біз шаруаны осылай жыл сайын құбырды ауыстырып жасай беретін болсаңыздар, қанша уақытта Алматының жаңағы тозған құбырларын қалыпқа келтіруге болады? Енді бір жағын істеп жатсаң, екінші жағы кетіп жатады ғой. Сондықтан ол деген бітпейтін процесс. Жылдан жылға істей бересің, оны қаржы жеткілікті болғанның өзінде оған уақыт жетпейді, оған күш жетпейді. Өйткені біз барлық жұмыстарымызды мамыр айы мен тамыз айының аяғына шейін ғана істей аламыз. Өйткені бірінші қыркүйектен бастап мектеп басталады, жолдарды ашу керек деген сияқты. Мамырдың 25-інде ғана соңғы қоңырау болады, оған дейін де ондай жұмыстар жасауға болмайды. Бірінші қыркүйекке дейін жол үстіндегі құбырлардың бәрін бітірдік әкім тапсырмасы бойынша. Қазіргі жасалып жатқан бір екі жерде жасалып жатқан жұмыстарымыз бар, бірақ олар жәндік жолдың бойында емес,
жолдың шетіндегі жұмыстар жалғасып жатыр. Ол енді мынау қазір бізде Бөгенбай Батыр көшесінде, Қарасай Батыр көшесінде кішкенде-кішкенде жаңағы нелеріміз қалды, жұмыстарымыз. Оны енді қазір бітіріп жатырмыз. Ал жолдардың төселуін кім мойнына алады? Енді ол жерде сметалық құжаттамаға байланысты. Кейбір сметалық құжаттамаларда қайтадан асфальтта төсеу сол жәндегі құбыр ауыстыру жұмыстарының сметасына енгізілген болса, онда жәнде біз ауыстырамыз. Ал кейбір кезде бұлай болады, жәндегі ол автомобиль жолдар басқармасының жөнделу жәндегі графикінің ремонтында 19 жылда тұратын болса, онда біз ол жәндегі асфальт жұмыстарын алып тастаймыз дағында, өзіміздің жұмыс жасап кетеміз. Олар біздің артымыздан, біздің жәндегі коллегаларымыз өздері жасайды. Ол құжаттамаға байланысты. Көбінесе, бірақ біз сол қазған адам жасайды. Жалпы кейде болады. Бел ауыстырылған құбырды келесі жыл қазып жататын жағдайлар болады. Бұл не себептен туындайды? Бұл енді жәндегі құбырдың сапасы, ол жәндегі пластиктен жасалған бекен, немесе металдан жасалған бекен, қазір енді ол Ресейден әкелуі мүмкін, Қытайдан әкелуі мүмкін, немесе осы Қазақстан алған мүмкін. Қойған кезде біз жәндегі тексеру испытаниеде, тексеру жұмыстарын жүргіземіз. Тексерген кезде іштерден суақпайды, іштерден жібермейді. Акен бір жылдан кейін, немесе жарты жылдан кейін жіберіп жатады. Бірақ ол барлық жұмыстарда өзінің кепілдемелік уақытысы бар. Құбырларға жәндегі егерде жаңа құрылыс болатын болса, мүлдем жаңадан ауыстырған болса жәндегі 5 жылға дейін гарантия деген сияқты, ол жөндеу жұмыстары болса 3 жылға дейін гарантия деген сияқты, сол 3 жылдың немесе 5 жылдың ішінде ол жерде бір жағдай болып жатса, онда сол жәндегі мердігердің өзінің есебінен жасалатын жұмыс. Бұндай жұмыстар бізде өмір болған екен жыл сайын болып жатады. Биылғы жылдың өзінде біз 22 мердігерге жәндегі сотқа тапсырдық істерін, оның ішінде 3 мердігерді жәндегі қара тізімге енгіздік, соттың шешімімен, қалғандармен сот жұмыстар жалғасып жатыр. Енді біз сот жәндегі бір хат жазамыз, екі хат жазамыз, олар жәндегі де істемей жатса, біз сотқа беруге мәжбүрміз. Сондықтан ол жұмыста бар, ондай да жәндегі өзінің сапасы сыр беретін кездерде, сол егерде өздері өз еркімен істемесе, сот арқылы мәжбүрлейміз істеуге. Бағанағы әңгіменің басында өзіңіз айттыңыз ғой, жылу электр орталығын көмірмен жұмыс істеп жатқан. Осыны көгілдір отынға көшіру мәселесі көтерілген. Осы шаруаны қалай реттеп шешіп жатыр? Енді қазір құжаттамасы қазір дайын. Бүгінгі таңда мемлекеттік сараптамаға кіргізіліп жатыр. Осы мемлекеттік сараптама шықса, біз ойлаймыз, осы 19 жыл оны жасап тұрсам, өйткені ол кішкентай ғана котельный. Ол жерде мына Түрксіб ауданында екі этажды екі үйге ғана жылу береді. Екі этажды екі үйге ғана. То есть ол жерде бар жоғы, мен егер қателеспесем, не 18, не 22 пәтер ғана береді, пәтерге ғана. Сондықтан оның құжаттама дайын болған кезде оның ақшасы да көп емес. Сондықтан мен ойлаймын, бір жаздық маусымның ішінде оны істеп тастаймыз. Ал мына жылу электр орталығы үлкен Алғабастағы, оны ауыстыруға келмейді? Жоқ, енді оларды сіз көмірді газға ауыстыру мәселесі сұрасыз ба? Тест сияқты. Көмірді газға ауыстыру мәселесі ол елбасының өзінің тапсырмасы бар. Ол тапсырма бойынша біздің энергетика министрлігі, ол енді Самұрық энергияның қарамағындағы мекеме, сол Самұрық энергия екеуінің тұжырымдамасы бойынша, олар бұл мәселені шешудің үш жәндегі вариантын ұсынды үкіметке. Оның ішінде жәндегі біріншісі жартылай газға ауыстыру, екіншісі бастан аяқ қайтадан салып, газбен салу, үшіншісі жәндегі нелердің трубалардың басына фильтрлер қойып, жаңа тазарту, қалдықтар тазарту. Осы үш вариант қазір өкіметте қаралып жатыр. Сол үш варианттың біреуі таңдалады. Ол жерге енді ол шығындарына байланысты ғой. Әр варианттың өзінің жәндегі біреуі 100 миллиард болса, біреуі 500 миллиард деген сияқты. Сондықтан әлі нақты шешім қабылданған жоқ, бірақ тапсырма бар. Тапсырмаға сәйкес өкімет жұмыс істеп жатыр. Көшелерді жарықтандыру мәселесі де сіздің құзырыңызда. Қазір диод шамдарға ауыстыру жұмыстары жүріп жатыр. Осы қаншалықты тиімді? Несімен тиімді? Не үшін ауыстырып жатсыздар? Бұл енді жаңа мен жоғарыда айтып кеткендей уақыттың талабы. Біріншіден бұның бірнеше тиімділігі бар. Мәселен кейін бұрынғы тұрған біздің шамдарымыз динатриевый. Біріншіден олар қазіргі таңда біздің
постсоветтік аумақта бір екі қана заводта шығарылып жатыр. Біріншіден оны ешкім шығармайды қазір. Екіншіден ол экологияға өте зиян, өйткен оның ішінде газ бар. Үшіншіден оның жәндегі электро қуатты пайдалану көп тағыны 250 ватт. Сонкен мұна жарықтың өзінің өлшемі бар, люмин деген. Мәселен ке 250 ватттық динатривый жәндегі шамыңыз 2000 люмин жарық береді. Ал 120 ватттық диодтық шам, одан екесе тоқтағы жейді, ол 4500-5000 люмин жарық береді. Екесе аз жейді, екесе жарық береді. Біз осы жұмысы жалғастырып жатырмыз. Біздің қалада жалпы саны 80 мыңға жуық шамдар бар. 80 мыңға жуық шам. Биылғы жылы мынау қазір Янгейл бағдарламасы бойынша Панфилов, Жібек жол көшелері жасалды былтырда. Биыл мынау енді Абай көшесі, жәндегі Назарбаев даңғылы жасалып жатыр ғой көшелер. Абылайхан. Солардың бәрін есепке қосқанда біз биыл 31.5% қаланы светодиодтық шамдарға ауыстырамыз. Егер де сіз өмбетәлі қалада байқасаңыз, біздің неден аэропорттан шыққан кезде Майлин көшесі, одан кейін бері қарай Бұқтарма көшесі, одан кейін Құлжа тас жолы, сосын шығыс айналма жолы Әл-Фараби даңғылы Сайына мен Торай қырғырының қиылысына шейін толық светодиодқа ауыстырдық. Ол жерде бұрын 250 ваттық жаңағы динатривый лампалар тұрған. Біз олардың орнына біз екеу қойып отырмыз, орнына бір шамның орнына екі шам қойып отырмыз. Бұрын біреу тұрған 250 жәндегі ваттық динатривый. Қазір біз екі светодиод қойып отырмыз. 100 және 120-лық. Сонда 220 ватт. 250-ден 30 ваттқа жейді. А бірақ анау 2000 люмин беретін болса, мына екеуі қосқанда 6500 люмин береді. Сонда 30 ваттқа тоқта аз жейді, 4500 люмин жарықты көбірек береді. Бұл 100%-ға орындалады. Келесі жылда жалғасады ғой. Бұл жұмысты біз қазір мына жекеменшік мемлекеттік әріптестік ГЧП дейді ғой. Сол осы жұмысты сол жекеменшік мемлекеттік әріптестікпен жалғастырсақ деген ойымыз бар. Өйткені бұл біріншіден үнемдеу мәселесі, екіншіден бұл жәндегі кепілдік мәселесі. Жаңа түсіндіріп айтып кетейін, біз егер де мемлекеттің есебінен оны жасайтын болсақ, биыл жасады. 3 жыл жаңағы өзінің кепілдемелік гарантиясы бар. 3 жылдан кейін ол күйіп кетсе, ешкім ештеңе істей алмайды. А біз қазір мынау жекеменшік мемлекеттік әріптестікке 8 жыл қойып отырмыз. 8 жылдың ішінде қаланың бәрін 100%-ға ауыстырамыз. Сол 8 жылдың ішінде жәндегі жекеменшік біздің әріптесіміз өзі соған кепілдік береді. Өзінің 12,5 миллиард теңге өзінің жеке ақшасын шығарады ол. Қалаға салады. Сөйтіп ол ақшаны 8 жылдың ішінде біз оған бөліп-бөліп-бөліп төлейміз. Қайтарып береміз 8 жылдың ішінде. Енді осы мынау 19-шы жылдан 23-шы жылға дейін қалада 80 мың жаңағы шамдардың бәрі светодиодқа ауыстырады. Но енді ол жылдардың ішінде тағы да қалада басқа жерде салынып жатыр, сондықтан ол 80 мың әрине көбейеді. Но қазіргі бар 80 мың 23-шы жылға дейін толық диодты болады. Ал қалада жарықтандыру мәселесі жасалмаған бар ма аудандар? Ол өте көп. Біз енді мына орталықта көп жүретін адамдар байқамаймыз. Біздің мына Наурызбай ауданына кейін қосылған Алатау ауданы, сосын мына Медеу ауданына өте көп жәндегі нелер. Соңғы қосылған елді мекендер. Оларда өте көп. Сондықтан ол жұмыстарды біз қазір жалғастырып жатырмыз. Бағанашыл, Алатау, Ерменсай, Нұрлытау мына Бостандық ауданында. Олардың да биыл жұмыстарын жалғастырып жатырмыз. Сосын мынау жаңа біз айтып кеттік қой, біз бес көшені орталықта Янгейлдің бетімен жасап жатырмыз. Назарбаев, Абылайхан көшелерінің Абай көшесіне, Абылайхан көшесін, сол жердегі бұрынғы тұрған жәндегі біздің шамдарды, ескі шамдарды 714 шам, стол бұлдармен бірге. Соларды біз ол жерге жаңа қойылғандықтан олардың бәрін алып, Алатау ауданының 14 көшесін жарықтандыруға солардың есебінен. Ол жұмысты да біз енді мына қазан айының аяғына дейін бітіреміз. Сондықтан бұрын Алатау ауданында 14 көшеде жарық болмаған болса, осы шамдар арқылы 14 көшені жарықтандырамыз алға қаласа. Енді жарық қоятын болсаңыздар, осы светодиодты қоя бересіздер. Жаңадан қойылатын жердің бәріне светодиод қойылады. Бірақ мынау бұрынғы ескі көшелердегі ескі натривый жәндегі нелерді демонтаж жасаған екен, оны қайда жібереміз, тастамаймыз ғой. Соны жоқ жерлерге апарып қойып жатырмыз қазір. Жаңа Алатау ауданында уақытша. Мақсұт Пернебайұлы, екеумізге берілген уақыт тәмамдалды. Студиямызға келгеніңізге көптен көп рахмет айтамын. Сізге де рахмет.
Құрметті көрермен, бүгін біздің студияда Алматы қаласы энергетика және коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы Мақсұт Исақов мырза болды. Аман сау болыңыздар.